Hud сүресінің бір аяттарында Алла Тағала пайғамбарлардың бір керемет сөзін жеткізеді. Пайғамбарлар: "Бар қалауым, менің мақсадым иллал ислах", яғни сол қауымды қолынан келгенше түзету. Барлық пайғамбарлар келген өзінің қауымын Алланың жолына, тура жолына бастауы, оларға туралықты, имандылықты, Алланың хидаятын жеткізу деп айтады. "Ма уриду иллал ислах", яғни менің қалауым тек қана сендерді түзету. "Мастатаат", шамам келгенше дейді. Яғни пайғамбарлардың өзі шамам келгенше, күш құдіретім, білімім, ғұмырым жеткенше, яғни Аллаға, хаққа қызмет ету, яғни сендерге хақты жеткізу. "Уама тауфиқи илля билля", аяттың жалғасында бұл ісімде табысқа жетуім бір Алланың қолдауыменен ғана болады дейді. Яғни бұл істі маған Алла тапсырды, және осы іс, ұлы істі, пайғамбарлық істі, оны атқаруда бір Алланың қолдауы ғана болмақ. "Алейхи таваккалт ва илейхи униб", яғни пайғамбарлардың сөзі: "Мен оған тәуекел еттім, һәм бір өзіне ғана жан тәніменен ниет етіп бет бұрдым." Міне